Қайырлы күн қыздар, сіздерді өз арнамда көргеніме қуаныштымын. Сіздермен бірге Дана. Бүгін сіздермен шығыс тағамдарының ішіндегі ең ерекше, ең дәмділерінің бірі тапанджи тағамының оригинал рецептісімен бөлісетін боламын. Тапанджиді жасау үшін бізге ең алдымен тауық қажет болады. Менде осындай кішкене түрі, салмағы 800-900 граммдай. Және де бізге орташа көлемде 4-5 дана картоп қажет болады. Келесі кезекте бізде сельдерейдің осындай жапырақ түрін пайдалансаңыздар да болады, немесе сабақ түрін пайдалансаңыздар да болады. Бір түп сарымсақ, орташа көлемде бір пияз, және де осындай ащы чили бұрышы. Бұл міндетті емес, өз қалауыңыз бойынша. Және де 20-25 граммдай имбир міндетті түрде болу керек қыздар. Және де мұнда полугорги, яғни жартылай ащы бұрыш. Қарапайым бұрышты пайдалансаңыздар да болады, бірақ тағамдарыңыздың дәмі жартылай ащы бұрыш қосқандағымен салыстырғанда кішкене басқашалау болады. Тапанджидің оригинал рецептісі бойынша дәл осы жартылай ащы бұрышты пайдалану қажет болады. Және де бізде светофор бұрышынан бір дана пайдалану керек болатын, бірақ менде болмағандықтан ол бұрышты қоспаймын. Ең алдымен тауығымызды дәл осындай 4 бұрышты етіп, ұсақ бөліктерге бөліп турап аламыз. Көкөністерімізді турауға кірісеміз. Картопымызды орташа көлемде қатты үлкен немесе қатты кішкентай қылмай, дәл видеодағыдай турап аламыз. Пиязымызды күнделікті тамаққа турайтындай тураймыз, бірақ кішкене жіңішке етіп турағандарыңыз жақсырақ болады. Сарымсақтарымызды да дәл видеодағыдай қатты жұқа немесе қатты қалың қылмай турап алатын боламыз. Жартылай ащы бұрыштарымызды осылай қиғашынан ұзыншалап турап алатын боламыз. Бізде келесі кезекте имбирді кішкене қалыңдау етіп тураңыздар, себебі тамақ жеп жатқан кезде ауызға түсетін болса, қышқыл, ащылау дәм беруі мүмкін. Сондықтан осылай жапырақша етіп, қалыңдау етіп турап алыңыздар. Сельдерейімізді де дәл видеодағыдай турап алатын боламыз. Неке қыздар, біздің барлық көкөністеріміз дайын, барлығын жақсылап турап алдық. Енді тағамымызды жасап бастаймыз. Етті қуырмас алдын қарапайым салқын суға саламыз. Ешқандай тұз қосып қажет емес. Қақпағын жауып, қайнағанша ұстайтын боламыз. Аздап осылай қайнай бастаған кезде отты өшіріп, бетіндегі көбіктерін алып тастаймыз. Кейіннен етімізді сүзіп алатын боламыз. Бұл біздің етіміздің нашар сөлдерінің, қандарының шығып кетуіне септігін тигізетін болады. Етімізді толықтай сүзіп аламыз. Суын төгіп, қазанымызды құрғатып, бір пияладай май құямыз. Қыздырып, үстінен бір ас қасық қант салатын боламыз. Қантымыз осылай еріп, карамель болған кезде үстінен жаңағы тауығымызды саламыз да қозғап отырып қуыратын боламыз. Міндетті түрде қозғап отырыңыздар. Осылай 2-3 минут шамасында қуырып алатын боламыз. Қозғауды тоқтатпаңыздар, қыздар, міндетті түрде қозғап отырып қуырыңыздар. Тағы да айта кететін нәрсе, тапанджиді өте қатты отта қуыратын боламыз. 2-3 минут өткеннен кейін үстінен бір шай қасық тұзымызды салып, араластырып, тағы да 1-2 минут шамасында қуырып алатын боламыз. 1-2 минут өткеннен кейін ащы бұрышымызды, пиязымызды, имбирімізді және де сарымсағымыздың жарты бөлігін салатын боламыз. Ащы болғанын қалайтын болсаңыздар, 2 дана ащы бұрыш салсаңыздар болады. Араластырып, 2-3 минут шамасында жақсылап қуырып алатын боламыз. Екі ас қасық томатымызды саламыз, жақсылап араластырып, тағы да 2-3 минут шамасында қуырып алатын боламыз. Міндетті түрде араластырып тұрыңыздар, қыздар. 2-3 минут өткеннен кейін үстінен картопымызды саламыз. Бір ас қасық шамасында соя тұздығын құятын боламыз. Тағы да араластырып отырып, 2-3 минут шамасында қуырып аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, бізде тағамымыздың түсі барған сайын жақсы, қанық, әдемі болып шығып жатыр. Сулары да жақсы тартылып қалды.
Енді дапанжиымыздың үстінен су құятын боламыз. Мен дапанжидың сондай суы мол, сулы болғанын жақсы көремін. Сондықтан осылай бір кесе шамасында су құямын. Ал егер сіздер сулы болғанын аса ұнатпайтын болсаңыздар, жарты кесе шамасында су құйсаңыздар жеткілікті. Енді қазанымыздың қақпағын жауып, отын баяулатып, 15 минут шамасында картобымыз шала піскенше бұқтырып алатын боламыз. Бізде 15-17 минут шамасында уақыт өтті. Енді дапанжиымыздың үстінен жартылай ащы бұрыштарымызды, жаңағы алып қалған сарымсағымыздың жарты бөлігін және де сельдерейімізді саламыз. Енді дәмдеуіштерімізге көшеміз. Менде осындай 3 дана гвоздика, яғни қалам бар, 1 шай қасық тола паприка және жарты шай қасық хуаджо дәмдеуіші. Бұл шығыс тағамдарын жасау кезінде пайдаланатын дәмдеуіш болып табылады. Сычуанский перец деп те айтылады. Арнайы специя сататын жерлерде сатылады. Енді барлығын жақсылап араластырып, 2-3 минут шамасында қуыратын боламыз. Одан артық отта ұстамаңыздар, себебі біздің сельдерейіміз бен жартылай ащы бұрыштарымыз қатты пісіп, езіліп кетуі мүмкін. Араластырып отырып, 2-3 минут шамасында қуырып алатын боламыз. Қыздар, осы кезде тағамның тұзын көрсеңіздер болады. Менде кішкене тұзы аздау болғандықтан жарты шай қасық шамасында тағы да тұз салдым. Сіздер өздеріңізге лайықты көлемде тұзын туралап алсаңыздар болады. Қыздар, мінекей біздің дапанжиымыз дайын болды. Мен арнайы осылай сулы етіп жасадым. Жаңа айтып өткенімдей, сіздерге сулы болғаны ұнамаса, суын кішкене аздау құйып жасасаңыздар да болады. Қыздар, міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көріңіздер дегім келеді. Картоптары да, еттері де толық піседі. Дәмі тура кафе ресторандағыдай болып шығады. Сорпасына дәл осылай нан батырып жесеңіздер, дәмі тіптен керемет болады. Шығыс асханаларындағы дапанжиден артық болмаса кем емес. Үйде жасалғанын ескерілетін болсақ, тіптен керемет болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаса лайк басуды ұмытпаңыздар.